Енді осы және өзге де жаңалықтары жөнінде толығырақ. Сириядағы тұтқыннан босатылған қазақтар жақында елге оралады. 29 жастағы отандасымыз 4 баласымен бірге әзірге Грозный қаласында. Жалпы Ресей әскерилері қанды қырғыннан 40 адамды құтқарып, арнайы рейспен Шешенстан астанасына түнде жеткізген. Оның 5-еуі Қазақстан азаматы. Толығырақ қазір бізбен тікелей байланысқа астаналық әріптесім шыққалы тұр. Қайырлы кеш, Досжан, сіз тікелей эфирдесіз. Досжан, құтқару операциясы жайлы толығырақ айтып берсеңіз. Қайырлы кеш, әріптестер. Сириядағы соғыстан қажыған әйелдер мен кішкентай ұл-қыздарды құтқару үшін әскерилер 3 апта бойы келіссөздер өткізген, енді зорға дегенде аман алып шығып отыр. Негізі бұл келіншектердің барлығы кезінде күйеулерінің соңынан еріп, жатағымның жетегінде жихадқа аттанған. Оларды орыс әскері соғыстан құтқарып алып шығып отыр. Сөйтіп арнайы рейспен түнде Ресейдің Грозный қаласына жеткізілді. Сириядан шығарылғандардың барлығы ланкестермен бірге болған, бірақ соғыстан шаршаған әйелдер балаларымен бірге қашып шығыпты. Кейбірі күрт бүлікшілерінің қолына түскен. Біз олармен келісімге келіп, барлығын құтқарып алдық. Досжан, құтқарылғандардың арасында отандастарымыздың бары да белгілі. Енді олар елге қашан жеткізіледі? Сол жөнінде нақты ақпарат бар ма? Қазір дипломаттарымыз оларды отанға қайтарумен айналысып жатыр. Нақты қашан оралатыны белгісіз. Жалпы құтқарылғандардың саны 40-тан асады. Оның 12-сі әйел, қалғаны кішкентай ұл-қыз. Көбі Ресей азаматтары, ал екеуі өзбек, 5-еуі қазақ. Қазір 29 жастағы отандасымыз 4 баласымен бірге Грозный қаласында. Қасындағы ұл-қыздарының үлкені 5 жаста, кішісі небәрі 2 айлық шақалақ екен. Ол 1988 жылы туған Орал қаласының тұрғыны, және оның 4 кәмелетке толмаған балалары бар. Оларды Грозный қаласының әуежайында Қазақстанның Ресейдегі елшілігінің қызметкерлері қарсы алды. Жақын арада олар Қазақстанға жеткізілетін болады. Қазақстанға оралған бойда Сириядағы соғыстан келген келіншектен ұлттық қауіпсіздік комитеті жауап алары белгілі. Сөйтіп әйелдің отбасымен бірге шетел асуына кімдердің түрткі болғаны анықталуы тиіс. Олар егер жауапкершілікке тартылмайтын болса, егер шетелде жүріп қылмыз жасамаған болса, онда әрине олармен оңалту жұмысы жүргізіледі. Оңалту жұмыс. Өйткені оларды біздің қоғамымызға бейімдеу керек болады. Түсінікті, Досжан, азаматтарымыз осылай Сириядан оралып жатқанымен керісінше діннен адасып шекарасып жатқандар да көп. Еліміз бұған қалай шектеу қоймақ? Дұрыс айтасыз, радикалдардың арбауына түскен отандастарымыз Сириядағы содырлардың санын толтырып жатыр. Жихад жасаймыз деп, түрлі геосаяси ойындардың құрбаны болып жатқан қазақтарға тосқауыл болмай тұр. Сондықтан теологтар ұл-қыздарымыз жатағымға кірмеу үшін алдымен тәрбиеге мән беру керек дейді. Қазір дінтанушының пікірін тыңдап көрейік. Біріншіден балаға дін үйрету керек, екіншіден балаға тілін үйрету керек, өзің салт дәстүрін үйрету керек, тарихын үйрету керек. Осы төрт нәрсені егер де ата-анасы балаға үйрететін болса, онда бала адаспайды деп ойлаймын. Ал қазір жастардың көбі білімін интернет арқылы жетілдіруге әуес. Онда жалған жихат туралы арандатушы ұрандар өріп жүр. Көбі соған еріп, қалай радикалдық топқа кіріп, Сириядан бірақ шыққан аңғармай жатады дейді теологтар. Мәліметтерге қарағанда жүздеген отандасымыз қазір таяу шығыста қару асынып, соғысып жүр. Оларды елге қайтарусын еліміздің күштік құрылымдары барынша күшейткен. Егер олар оралған жағдайда шетелдегі соғысқа қатысқан үшін 7 жылға дейін түрмеге жабылуы мүмкін. Әріптестер. Берген ақпараттарыңызға рахмет, Досжан. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланысқа шыққан астаналық тілшіміз Досжан Маратұлы болатын.